көлік логистикасы Қазақстанның Евразиялық экономикалық одағы аясындағы ынтымақтастықтың басты бағыттарының бірі болады. Сарапшылардың айтуынша, темір жол және көлік саласы экономиканың маңызды тетіктері болып табылады. Екі сала арқасында ел ішінде және шетелде тауар айналымын күрт арттыруға мүмкіндік бар. Ол үшін көлік инфрақұрылымы жоғары деңгейде болу керек. Надо отметить качестве плюса в это развитие. Еуразиялық экономикалық одаққа кірудің бір артықшылығы көлік инфрақұрылым бірлесіп пайдалана. Ол қиыр шығыстан батысқа дейін созылады. Оның ішінде біздің еліміздің потенциалы да кеңінен қолданылады. С точки зрения реформы железнодорожного транспорта. Темір жол көлігін реформалау жағынан қазақстандықтар ресейліктерден едәуір алда. Беларусия болса, бұл салада әлі артта. Реформалау бойынша жүргізілетін жұмыс түрлі деңгейде болғанымен, бұл бізге ортақ экономикалық кеңістік құруға еш кедергі жасамайды.